мынау ұждан деген мынау еркектік, мен яна оны белгісі мынау еркектік белгі, ұждан биіктік, әйел деген мынау кеңістік, мынау ұят арқылы. Өндет та, сүйдет та әйел бір уақыттарда өзі мына жанды меңгереді жан арқылы, жанның жетілдіру арқылы арға тоқтайды міне, арды міне. Сүйдет та бақытын өзгереді мінекей. Бой жетті деген сөзде, мына жерге келген кезде, ұят толған кезде бой жетті дейді, бой жетті, енді ұяты толды, қазақта айтады, ұяты толды, енді күйеуге болады. Иманның жартысы әйелде деген пайғамбарымыз сол неге. Иманның жартысы ұят қой. Бой жетті дейді ғой. Бой жетті дейді. Сүйдетті мына еркекпен келіседі. Мінекей, еркек ұжданды. Көрдің бана, сол бірте-бірте ар екеу еркек пен әйел арды қатар өсірген сайын, олар жоғарғы деңгей көтеріле берді былай. Ең жоғарғы мына сарнұрға сендер өте тұрсаңда сары неге арабыларыңа жолған арабы деген сары нұр, яғни ол қазақта не дейді, көктемде мына ұзын сарға сақта дейді, неңді сосын сарғарым бәйбіше дейді. Сарғарым бәйбіше не, сол бәйбіше тоқал арқылы мінекей мына деңгейге көтеріледі, міне міне сары нұрға, яғни бәйбіше, міне бәйбіше деген сарыны еркек мына ұждан арқылы ақпен жетеді, оған табанды ағарту арқылы. Мына ақ таман Мұхаммед пайғамбар арқылы жете ма? Мына ең тоқал қуат болмаса әйелдің қуаты мына жетпейді оған, бір әйелдің қуаты. Ол төрт деңгейден тұрады ғой. Бұның да деңгейі бар міне. Төрт деңгейден тұрады. Осы міне осы енді осыны мына пирамидаға көрсеткен. Көз дейді, жаңа біздің айтып отқан сол тұрған жаңа сары үш бұрышты қойған, соның ішінде қол салып қойған, оны Назарбаевтың қолы деп отыр да. Яғни мына сары нұрды ол иә сол арқылы қол арқылы басқарылам деген ібілістің ойы ғой міне. Ібіліс мінекей. Ібіліс мінекей қол арқылы кәдімгі мынау тұрған осы дүние арқылы қол арқылы яғни қол қуаты арқылы өткенде біз үш жүректі көрсеттік қой. Сол арқылы міне бүкіл әлемді басқарам деген ойды сол біздің елбасымыз арқылы салып отыр. Кеше айттық біз жүрек үш түрлі болады дедік. Ойсын міне ең бірінші түр міне мынау қол. Табан, өкше, мен тазарту, ағартушы, жан беру, жан үрлеу, бәрі міне. Бүкіл жанды осыдан пайда болады, бір өмірге адамдар бірінші келу осымен келеді. Енді осы қол ғой міне, осы қол арқылы мына бірінші жүрек арқылы мына бүкіл әлемді басқарам деген белгі ғой жаңағы. Мынаған шығып кетсе, екінші жүрекке шығып кетсе ол кезде мысалы елбасы қазір елбасы біздің елбасымыз баста мынаумен жаралған ойсанымен. Мына үшінші жүрекпенен. Мына осыменен мына ақын жазушыларымыз бар, біз мына Мұхтар Шахан, Мұхтар Мағауиннің бәрі мына ойсанымен келген ғой. Ой санымен келгенде олар жоғары деңгейлімен келгенде олар біздің енді Алла тағала дайындап қойды, қазақтың дәстүрі бар. Дәстүрімен ата салтымен жүріп олар мынаны меңгеру керек еді. Бірінші мына екіні меңгеру керек еді. Мына көріп келіп сүйтіп барып мына қолды меңгеру керек еді. Олар жоғарыдан төмен қарай білетіндер. Мына ел басшылары. Керісінше олардың бәрі төменге түсіп алды да қазір қолға айналып кетті. Қан дүниесіменен байланысты мен де. Мына жермен қараны жерден алып алды да сол қараға айналып кетті осы қолменен. Осыны жаңа сол енді біз бәйтеректе тұр қол. Мен әне ібіліс деген осы қол арқылы басқарылады. Олан егер де енді оны енді мынау қазір екінші жүректілер бар. Екінші жүректілер бұлар мына Алланы танытушы көз, бұлар мына қазіргі осы имамдарымыз, біздің үйден тарихатшы, олардың бәрі осы мына жүрек екінші жүрекке байланып тұр. Бұлар мынаған үшіншіге шыға алмай тұр мынаған. Үшіншіге шыға алмай тұр. Енді ол не? Ол қазір жаңағыдан шығады да, пирамиданан. Мынау екінші де осы байланып тұр. Бұлар енді Алланы тану үшін біреу айтады, масхаппен танытам дейді. Біреу сенден Құрбанәліге қол берсең, мына қолыңды дейді енді, мына қолыңды. Сен Құрбанәліге тапсырсаң, болды, сен Аллаға барасың дейді да. Көздер бұлардың бәрі. Көрушілер, көріп кел бүкіл ата жолда осымен қазір байланып тұр мінекей. Қазір біздің ақ құсынқар дегеніміздің бәрі мінекей мына Алланы танытам деп олардың бәрі айналып келгенде олар мынаған қызмет етіп жатыр. Мына қара жүректілерге. Мына жүректің ақ жүректі болады, қара жүректі. Мынау қара жүректіге айналып кетті халық. Мына ібіліске осыған қызмет жасап жатыр да міне. Қазір міне бүкіл біздің енді осыны не істегенімді қазір біздің пирамидамызды қарасаң, пирамиданың жоғары жағында көк белгі бар. Қазір мынау пирамида тұр.
мынандай белдеу тұр. Белдеу тұр. Көрдің бе? Белдеу тұр. Мынау, мынау бірінші жүрек қол, мынау екінші жүрек. Мынау тұрған, мынау тұрған екінші мінекей. Мынау екінші, мынау үшінші сары нырға жолығу ғой міне. Жаңағыдан шығады ғой. Енді қазірде жерде көз тұр мына жерде. Осы дейді, мына қайда демондар дейді. Осы қол. Иә, мынау қол. Мынау мінекей, мынау қазір мынау қол бірінші жүрек, мынау көз екінші жүрек, мынау енді ой сана үшінші жүрек. Міне, пирамида мына үшке бөлінеді. Мына көзге кеп тіреліп тұр, мінекей өз жерін белгілеп қойған. Осы арқылы мына аспаннан келе мына астанадан көздер бұлт арасынан қарап тұр ғой. Мына көз жүрек тұр мінекей. Осы көз деген оны көкпен бояп қойған. Неге көкпен? Құранда айтқан, сендерді қияметте көздерін көгерген түрде жоқ. Алдыма жинайын деген. Ана жүректерің мені көгерген түрде. Ана сеніңде көктігің ұстап отырма дейді ма? Ол қуат. Яғни бұл теріс көріп келді қуат. Мінекей. Мына көкпен бояп қойған. Осы таңбасы тұр да қазір қарап отырсаң. Мен бұны аңғармаппын кеше ғана орыстың айтып отқанына қарап, ойладым, ойпамай бұлардың бәрі қалай оның бәрі не отыр деп. Біліп отырмын да. Енді сол қазір сол көк арқылы Ибліс көтерілді. Ибліс ой сана арқылы біз адамзат басқарылмайды. Мына жерден мына пирамиданың мына жерін ұстап қалып отыр да. Біздің ұзындығымызды, біздің арымызды осы жерден ұстап қалып отыр. Мінекей. Ана 13-ке жеткізбей отыр. Яғни бұл не? Бұл 8-бен. 8-бен байланысты. 8-бен ұстап қалып отыр. Яғни үшке қалай көтерілуге болады? Ау. Үшке қалай көтерілуге болады? Үшке көтерілу үшін қазір Алла Тағаладан біз уахи аянмен Құдайдың айтқанымен сардан тылсымнан дүрмен. Енді сондықтан енді ол біз енді бірге байланып қалды. Енді соның бәрін біз сары нұрды қаяқтан аламыз? Біз табана, біз оны көктен іздейміз, басқаны Алла Тағала соны айтқан, сендер жерді кезіңдер деген де. Жерді кезіңдер өз жерлеріңді. А, өз жерлеріңде тұр деген де. Кез жерді кезіңдер, сендер іздесеңдер арабларыңа жолғасыңдар деген. Яғни ғылымға. Соны Шәкәр атамыз айтқан екен. Мен тау тасты қопардым. Сол тау тасты жердің астынан шықты деген ғылым деген. Ғылым айтты деген маған. Сен мен іздедің ғой деген де. Сен жан жақтан іздедің, мен мына жерде жақын жерде тұрмын ғой деген. Міне ол сары нұрды біз сары нұр арқылы ғана түзелеміз мінекей. Сары менен. Яғни ол сары қуат нұр жердің астында жер ошақтары дейді. Осыны енді не дейді? Қазақта оны зираттау дейді. Енді біз қазір мысалы құрбандық туралы былай түсіндіреді. Құрбандық шалу, қан жалу. Сендердің құрбандықтарың еттері Аллаға үлгірмейді деген. Үлгірмейді? Иә, үлгірмейді деген бар жетпейді. Жете алмайды деген де, біз құрбандық салып жатырмыз, садақа неғып жатырмыз, ол үлгірмейді деген. Мында сөйтіп кім айтады үлгірмейді? Құранда Алла Алла тағала айтып отыр бізге, үлгірмейді дейді да ол. Өйткені сенің үлгірмейді деген, сен ол жоғалып кетпейді деген, жоғалады деген мінекей. Ол не үлгірмейді деген сөз, сендердің өмірлерің аяғына дейін ол сені ахиреттен күтуі мүмкін. Бірақ ақыретке берген сенің садақаң болуы мүмкін, бірақ сен тірі кезде қазір заматында саған жауап бол келмейді деген сөз ғой енді. Еттерің малы. Бірақ деген сендердің еттерің, ол ниетіне де тұрып. Мысалы сол біз құрбандық шалған кезде оның жаны бар. Оның жаны бар. Міне сол жанды Алла Тағала бүкіл мына жәндіктердің, мына мал маңдайларынан, жандардың, жандықтардың маңдайынан ұстаған деген. Яғни Алланың қолы тұр, құдіреті. Сол құдіреті тұр, сол оның ішінде кішкенте малдардың өзінде де ақ бар да. Ақ бар, сол ақты не дейді? Мына малдарды айтты. Ақ түрлі мінез болады малдардың өзінде де. Ақ деген жарық қой енді, жарық деген. Соны айтады да жарықтық дейді. Ой, жарық қазақта бар ғой. Мысалы түйені, жылқыны, ой, қораға барғанда айтты. Ой, жарықтық ай деп айтады да. Сол сойған біз малды қанды құрбандыққа шалған кезде біздің ғана малда тұрған жан біздің Құранға қосылады. Ақтан аят дейді ғой. Аққа қосылады. Сол жаны аққа қосылады да сол Алланың алдына сол секундында жетіп барады да. Яғни ақыретке өтеді. Көрдің бе? Сонда біз не істейміз? Сол құрбандық арқылы біздің кәдімгі пошта сияқты ғой, мына интернетке сен не қылдың да салып жібердің. Интернетке салдың да, сен интернетке заматында сен Америкаға хабар беруің болады. Сол сияқты біз құрбандықтың жан арқылы біз сол өзіміздің тілегімізді Алланың қасындағы әулие әмбиелерге жеткіземіз. Жоғары мінекей. О, мынау сонда егер де біз Құран оқымай шалсақ, ол да барады. Бірақ ол жан кәдімгі малдың деңгейінде барады.
Ал егер де біз соған Құран оқып атын атаймыз ғой, пәленше түгенше деп, яғни біз сол малдың жанына қатымызды жазып атамыз Құран оқыған кезде. Қатымызды жазық, оны бауыздан кезде, жан шыққан кезде ол дереу өзінің орнына. Бірақ сол құрбандықтың өзінің енді соны бауыздайтын жерлердің өзі арнаулы орын болу керек. Біз қазір біз ортадан келіп неғатын, өткен бұл жерде көкпен жалғанып тұрған есік бар, туннель. Яғни мынадай пирамида бар мінекей осы жерде. Туннель деген осы пирамида ғой. Ол бірте бірте қысыла-қысыла береді де, ең жоғарында мына нүктеден кейін, яғни бұны не дейді енді? Мынадай құм сағат деген бар. Құм сағаты. Иә, құм сағаты, енді құмсы песочный деп, бірақ негізі ол пирамида. Ол көктегі пирамидаға жалғанады міне. Міне. Мандай болады. Мына жерде тұрған ол сират көпірі міне. Өткізбейді. Біздің ақпараттарымызды. Сондықтан қана көкке жалғану, маңдай көзбен жалғану деген осы мінекей. Маңдай көз міне. Біреу, екеу, үшеу. Міне. Шәкәріміз айтқан, 15 жасар, 15 жасар баланың міне үшеу. Біздің хаттеміз осылай болып шықты міне. Мынадан бақты алды, мынаған барды, мынаған шықты мінекей. Осы меңгеруіміз керек 15 арқылы. Осы қазір осының бәрі қазақ бұны мен қазір айтып отқан себебім. Мұны қазір мына Саят Ыбырайыл деген бар, сосын Мұхтар Жақиш деген сотталып жатыр ғой олардың бәрі. Бұлардың бәріне баста сол мына үшінші жүрек ой санамен келгендер ғой. Мысалы, барлық осындай қазақтағы небір осы өнерді меңгерген бәрі үшінші жүрекпен келген, бірақ солар мына дүние ісіне байланғанда ана біріншіге дейін түсіп кетті, Алла тағаланың оларға сынақ түсті. Оны ешкімнен көрмейміз. Мысалы, Саят Ыбырайыпқа да Алла тағаланың түскен сынақ ол, түрмеде жату керек азап. Өйткені ана ой сананы жоғалтып алып отыр да, ол дүниеге айналып кетті бір. Дүниелік мына ана жүректерге жалғанып кетті, ібілістің несіне. Алтта Ясауи тұрған қара зікірге жалғанып кетті, айғай зікірге. Кімнің Мұхтар Жақишевте бүкіл алтта өзінің несінің болса Алла тағалам берген, ол осы Құранды зерттеп, ғылымын зерттеп, қазақ халқына осы ғылымды келтіретін азаматтар ғой. Олардың бәрі жоғалтып алды. Енді қазір отырған мына Дулат Исабеков, Мұхтар Шахан, Мұхтар Мағауиндердің бәрі, олардың бәрі жазушылар сол мына үшінші жүрекпен келгендер ғой санамын. Бірақ олар мына дінді де шариғатты да бәрін тастатты, ана төменгі ібілістің басқаруын түсіп барды да, енді бұлардың абай атамыздай жасында ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көретіні тексермедім деген. Бұлардан енді ғылым шықпайды енді. Бұлар бізді қазақ халқына енді ғылым өндіріп бермейді. Олар тек қана ақсақал болып қана үлгіруі мүмкін. Мойындап. Ал енді оны мойындап. Назарбаевты да Алла тағала соңынан келтірген, енді ол өнін бере алмайды, жоғалып болды, болды. Бәрін өзі байлап берді, уақыт өтіп кетті да. Пайғамбар жасынан ашып кетті болды. Пайғамбар жасына дейін мен. Бірақ әлде де қазір мен айтып отқан себебім, қазір мысалы Мұхтар Жақшиптер осындай осы ғана 50-дің маңында азаматтар бар. Бұларға әлі кеш емес. Бұлар осы қазір дінді, олар мына анау айтты, мынау айтты, мына қазақтың ата дәстүрі тұрғысында меңгеретін болса, ата жолы алып қаратын болса, біздер небір ғұлама ғалымдарды шығарамыз. Әлемге танымы. Осылардың бәрі шешіп беретіндер солар мінекей. Мысалы, Асқар Жұмаділді айтты, ол енді болды. Ол математик қанша ол керемет математик есептерінен ғой. Олардың сол қазір Асқар Жұмаділді айтын жасырып, мен керемет мынандай $1000 беремін деген есебін кез келген біз мына анау тіпті математиканы білмейтін, оның бірақ тегінде тұр, сонан дайындап анау шешіп бере салады да. Оп-оңай. Құдай береді де, өзі көрсетіп салады. Ол бір түнде тұрады да ертең жерін. Сол жағы қазір біз химиялық мен элементтермен таблицамен айналып көрдім. Соны кер таңбамен қайттан белгілеп көрдім. Сөйтсем ол деген керемет ашылады екен да. Кәдімгі осы біздің кириллицамен химиялық элементтерді ана латын орнын айырбастасаң, оның мәні де өзгереді. Сосын мен не дейді мынау біздің қазір ақымақтығымыз не? Әрбір таңбаның мысалы сызықтық белгі ғой. Сызықтық белгі онда торсиондық өріс бар. Мысалы біз мынау қойдық міне. Мынау ә. Әдет айттық па біз қазақтағы бар ә деген. Мынаның өзінің бойында торсиондық өрісі бар мынау. Ол ақпарат қой ауыратқан. Сол сияқты міне енді біз қы деп жазайық. Мысалы қы, ғы деп жаздық міне. Мына әрбір ненің қарап отырсаң осылардың өзі, мынаның өзі, қының өзі көп ғылымды ашып тұр да. Қара оны. Қа деген сөз. Қы деген өзі мынаның бойында ақпарат қой, мынау тұрған бағыты болады, мынаның бәрінің өзінің бағыты болады, ақпарат, оны сандық мәні болады, міне нүктелер. Мына қарап отырсаң нүктелерді санайсың міне. Біреу, екеу, үшеу,
төртеу бесеу алты нүкте бар. Мына жерден алты шығып тұр да. Міне, алты нүкте біреу, екі, үшеу, төрт сызық шығып тұр. Міне. Бұның бәрі саналады ертең. Тарциондық мен айтып жүрген сан дегенім осы. Сызықтық белгілен мынау алтыдан төрт. Енді айтады мына латынша дейді. Бұл жерде мынадан латынша мына былайды да міне бүйтті да бүйтіп қойды міне. Мына Q дейді да мынаны қостай жаз дейді. Қа деп айтып отыр. Мынаны қ деп айт дейді. Бірақ бұның мынаның тұрған өзінің латын тілінде бұның өзінің тарихы бар ғой. Образ. Бұл баста жаратылған кезде оның тарихы бар ғой. Ол мына сен біз қанша белгілі бір ол өзінің тарихына тартылады, сені де тартып алып кетеді. Сен қанша деген. Ал мына қ-ның кешегі бұның өзінің тарихы бар. Міне, бұны Ыбырай үн ғой. Енді Ыбырай атының сәрін Құдайдан алтыда осыны қ деп белгілейді. Бұл енді қ деп сөйлеме, қазақта қалай қ деп сөйлейді мына кеуде? Бұл енді бұл Иблистің несі ғой. Қазақта емес, бұл Иблисте. Иблистің ұрпақтары қазақ тілінде дейін. Қазақ тілінде сөйлей алмайды. Бұны қ деп сөйлейміз осында мына. Ол қ деп сөйлеп тұрып жатыр ғой, бірақ ол Иблистің ұрпақтарының қайда қалайда біз мына осы мына ілімнен ажыратудың амалы ғой. Ананы қалайды? Ана Назарбаевтың қойып қойған нені қолмен басқарудың амалына кіреді ғой қазір латын таңбасы деген. Өйткені оның бәрі образ. Образ деген сөз оның ішінде тарихы бар, оның жүйесі бар. Ондай жан кетіп қалған. Яғни неген? Бұна латынның қай таңбасы болсын, ол өзінің мына тарциондық өрістерін бәрін жұмсап болды. Жан жоқ онда.